Елордадағы Ақтөбе облысының күндер аясында Тахауи Ахтанов атындағы драма театрдың әртістері екі бірдей қойылым ұсынып астаналықтардың ілтипатына бөленді. Жуырда ғана тұсауы кесілген «Есігімді қаққан кім» спектаклі мен «Беу қыздарай» комедиясы қалың көрерменнің көңілінен шықты. Ақтөбелік актерлардың қойылымдары Астанадағы Жастар театрында өтті. Қалың көрерменге алдымен «Есігімді қаққан кім» пьесасы сахналанды. Театрландырылған көрініс облыс әкімінің бастамасы бойынша 3 қыркүйекте Ақтөбе драма театрында қойылған еді. Пьеса қазіргі уақыттағы ең өзекті мәселелердің бірі діни экстремизмнің шырмауына түскендердің тағдырын суреттейді. Қойылым желісі бойынша саналы тәрбиелі жігітке қызын ұзатқан ата-ана кейіннен күйеу балаларының радикалды ағым жетегінде кеткенін біледі. Қыздарын қалыпты өмір ағымына қайтаруға тырысқан әрекеттерінен түк шықпайды. Тек оқиға желісінің соңында ғана бас кейіпкер адасқанын сезіп, қателігін мойындайды. 1,5 сағатқа созылған қойылым астаналық көрермендерге үлкен әсер қалдырды. Сахна мен үшін бір ерекше болды. Халықта жаман қабылдаған жоқ, өте жақсы қабылдады деп ойлаймын. Біз бір жақсы бір енді ой қалдырдық деп ойлаймын халқына. Біздің мақсатымыз сол ғой. Халыққа бір ой қалдырып кету. Кейіпкерімді аша алдым деп ойлаймын. Өйткені бүгінгі сахнада өзім бір қатты дайындалып келдім. Кейбір оқу орындарының мұғалімдері келіп, бізді өздері арнайы шақыртумен осы қойылымды Астана қаласына студенттерге қойдырғысы келеді. Евразия университетінен бір мұғалім келіп хабарласты. Бізде 8000-дай студенттер бар. Біз осы қойылымды көрсеткіміз келеді. Бізге өте ұнады. Көңілімізден шықты деген жақсы тілектер лебіздер айтып жатты. Комедиялық жанрдағы «Беу қыздарай» қойылымы да елордалық тұрғындар мен қала қонақтарының көңілінен шықты. Қойылым желісі «Болашақ жарыз» деген 3 жігіттің хикаяларын бейнелейді. Жас еңбек озаты сұлу қыз Айсұлу Асанова туралы оқыған олар оны іздеп ауылға барады. Нәтижесінде Айсұлудың Күнсұлу, Нұрсұлу және Жансұлу атты сіңілілеріне тап болады. Спектакль күлкі және қызықты шытырманға толы. Бұл да 2 жылдан бері Ақтанып театрында репертуарында көрермендердің көңілінен шығып келе жатқан жақсы қойылым. Бұнда енді халықтың көңілінен шығады деп ойлаймыз. Халықтың келуі жақсы, көрермендер жақсы қабылдап жатыр. Сондықтан да ол Ақтөбенің мәдениет күндері осы Астана қаласының көңілінен шықты деп біз ойлаймыз. Театрландырылған қойылымдардан өзге астаналықтардың назарына Ақтөбе облысының мәдениет майталмандары ұйымдастырған бірқатар іс-шаралар ұсынылды. Мәселен, Қазақстан Республикасы Қарулы күштерінің әскери тарихи музейінде Ақтөбелік музейлердің қорына құнды жәдігерлер қойылды. Мұнда келушілер Есет Батыр мен Арғынғазы ханның қайта жасақталған сауыт саймандары мен Әлия Молдағұлованың хаттарын, грамоталарын және ақын Нұрпейіс Байғайынның жеке заттарын көре алады. Көрме жұмысы қазанның 15-ine дейін жалғасады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Гүлбағдат Қайратқызы, Арман Досмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.